Ерео, Ерео, давай үйдегі Жасмин, Томирис, Аяуларға пранк жасаймыз. Не деп? Парижге барамыз деп айтамыз. Нуриктерге ма? Иә, Нурик пен Әділет шақырып жатыр. Давай Парижге барамыз, қыдырып қайтамыз деп айтайын, иә. Жасмин мен Томирис айтып жүрген, біз де Парижге барайық, барайық. Иә, барайық, барайық деп Нуриктердің видеоларын көріп қызығып жатқан еді ғой, иә. Бармай қоямыз. Біз Кентауға кетеміз. Жол бойы Парижге кетіп баратырық. Парижге кетіп баратырық деп өтіріктен ана аэропортқа баратырық деп айта саламын да ше, өтіріктен. Давай сөйтеміз. Қазір Парижге кетіп баратырық деп ойлайды. Мәз. Кентауда, апасы. Қара қызым, Кентау ма? Короче, достар, біз бүгін Кентауға барамыз деп ойлап отқанбыз негізі. Сосын киімдерді жинастырып бастадым да, и ойыма сондай пранк келді. Давай Парижге барамыз деп әбден соларды пранковать етеміз. Мәз болатын шығар, иә. Пранковать еткен, Дубайға барамыз деп. Екеуі мәз болып Иә, кеткен. Мәз. Қазір, короче, не істеп жатыр екен, қазір көріп қайтайын, иә. Жасмин, Томи. Жасмин, Томи. Қыздар, сендерге күшті сюрприз. Біз бүгін Парижге барамыз. Иә, серьезно. Әділет пен Нұрдәулет бізге де билет алып қойыпты. Осы Шымкенттен Парижге ұшамыз. Қандай-қандай киімдеріңді аласыңдар? Қандай заттарыңды аласыңдар? А? Қандай заттарыңды аласыңдар? А, міне, заттарын уже дайындап жатыр екен ғой. Вау. Тамикош, не алдың? Қандай? Вау, драгоценности алыпты. Соқа барып сатасың ба сосын? Әшейін ойнап жүремін. Ойнайсың ба? Короче, Жасмин мына жақта боянатын, бояйтын заттарын алып жатыр екен, блокноттарын. Міне, Hello Kitty блокноттарын. Өлі, мына ішін бәрі қиғалап тастапсың ғой, Жаш. Ойбай, күшті сурет салады екен, иә, Жасмин, қарасаңыздаршы, мына бояп. Міне, осындай Hello Kitty блокнот алыпты. Міне, мынандай фломастер алыпты. Қараңыздар, әртүрлі. Мынаның ішінде қанша түсі бар? 36. 36 түсі бар. И сосын осындай, вау, мынаны қарасаңыздаршы, достар. Ух ты, мынаның бәрін сен боядың ба, Жаш? Вау, мына қарасаңыздаршы, біздің Жасмин суретші ғой, Аяу әпшесі сияқты сурет салған жақсы көреді. Осындай алыпты, и қазір отыртам. И мынандай алыпты. Мынаның ішінде әлі боялмаған жерлер бар екен. Міне, қараңыздар, бұларды біз Пиндуодуодан алғанбыз, достар. Если что, заказ берсеңіздер болады, скриншоттап. Мен андай сквиши. Сквишилар. Бұны кім істеп берді, сквиши? Мен. Ойбай, мына қарасаңыздар, достар, сквиши істепті ғой Жасмин. Скотчтап, қағазға не істеп, ішіне мақта салып. Вау. Молодец, күшті, күшті. Аласыңдар ма осыларыңды? Мишкаларың ше, аласыңдар ма мишкаларыңды? Парижге апарып жүрмейсіңдер ма, құшақтап жол бойы? Міне, мына заттарды уже жинастырып бастадық. Мына жақта бізде міне Тамикошның Куроми чемоданчигі бар екен, тоже заттарын алам дейді. Мынау бізде Hello Kitty, бұл Жасминдікі. Иә, мынау Hello Kitty, міне. Екеуінде екі кішкентай чемодан бар. И үлкен чемодандары бар, иә, розовый. Міне, мынаны. Мынаны алып саласың ба, Жаш, мынаған заттарыңды? Болды, болды. Тағы не аласың? Мына айпадыңды аласың. И айпад қоятыныңды алмайсың ба, мынау? Алам. Айпад қойып, Парижде көріп отырсай, мультигіңді, неңді, иә? Қояды. Сосын аэропортқа мойынға тағатындарың ақта? Мына игрушкалар. Міне, мойынға тағатындарыңды алыңдар, мә. Мә, аэропортта қазір. Мысығым. Парижге дейін ұйықтап барамыз. Кәдімгі Куроми ойыншықтар ғой. Куроми ойыншықтар ол. Қа тоқтатам, мына жерде ойын. Міне, мына не деген ойыншықтар көп, достар, мына қарасаңыздаршы. Мына екінші мойынға тағатын жоқ қой, чё-то. Қақта ол? Бір мишкаңды ала салсай, соған жатып бара саласың анда. Міне, достар, біз киімдерімізді дайындап жатырық. Мына жақта аяқ киімдер, мына Жасминдердің аяқ киімдер. Мынаны Эйфелевая башняның қасында әдемі болып киесіңдер ма, мына әдемі киімдеріңді. Ей, Куромиді. Ой, Куроми деп, бұл не еді? Аты? Хаги-ваги. Хаги-вагиді алып кетесің ба, не? Жатып отырамын. А, сонымен жата саласың ба? А, мақұл. Міне, достар, Аяудың да киімдерін міне дайындалып, уже күшті-күшті заттарын алыпты. Болды, дайындала береміз бе, қыздар, болды ма? Иә. Мына чемодандарыңа да заттарың салыңдар. Ол жақта күшті отельде бассейндер бар шығар. Жүр, купальник заттарыңды алып дайындалайық, иә? Купальниктеріңді салыңдар, иә? Мә, достар, кәдімгідей сеніп жатыр аналар. Мына чемодандарыңа заттарың салыңдар. Міне, мына Куроми сумканы алып кетейік. Осы кругтарды алып кетейік, иә? Мыналарды алсаңдар, шомыласыңдар ғой барған кезде. Міне. Батпай жүреміз. Иә, батпай. Ол жақта отельдер күшті. Сендерге көрсетейін ба, ол қандай екенін Парижде? Кән пульт, кән телевизордан көрсетейін сендерге. Кән пульт, кән әкеші да мен сендерге қазір Нұрдәулеттердің барған жеріне. Бізді күтіп жүр екен Нұрдәулеттер. Міне қазір мен ютубтан көрсетемін Нұрдәулеттер қақта жүргенін. Міне, міне достар, міне Парижде жүр ғой, қарасаңыздар. Міне Нұрдәулеттер барған жаққа барамыз. Бізді күтіп жүр екен ғой, иә? Міне. Париждамыз дейді. Қазір Эйфелевый башня көрген жерін көрсетемін. Міне осы жерлердің бәріне барамыз да. Қазір ана Эйфелевый башня көреді ғой. Міне. Ой, реклама болып қалды ғой. Короче, бізді күтіп жатыр екен, иә? Тағы қандай киімдерін алып кетіпсіңдер? Аэропортқа осы киіммен кете бересіңдер ма сендер? Ол да аэропортқа кете берсеңдер. Міне Парижде күшті-күшті видеолар түсірген екен Нұректер. Бірге, короче, барып көретін боламыз. Парижі қандай екен, иә? Қандай болады екен? Қызық болатын сияқты. Ол жақта күн салқын, әдемі дейді ғой. Батасың ба? Батып шомыласың ба? Мен де бата алам, жүзе алам. Жүзе аласың ба сен? Міне, міне Эйфелевая башня. Вау! Соның ішінде кафе бар ғой. Соның ішінде күшті қымбат кафешкалар бар ғой, иә? Соған барамыз ба? Сосын сыртында суретте видеоға түсеміз ба? Ана қарасаң Нұректер. Бізді күтіп жүр екен. Аяу, аяу. Біз, короче, Парижге баратын болдық. Бәріміз, сен де барасың, иә. Нурик, Әділет бәрімізге билет алып қойыпты ғой, сюрприз қылып. Иә, Нурик бәрімізге міне мына Эйфелевая башняға барамыз ғой, короче, бізге. Иә, бізге билет алып қойыпты ғой, бірге баратын болдық. Сосын отельде күшті-күшті андай нелерді апарайық, кругтарды. Отельде күшті не бар ғой, бассейн бар ғой. Бассейндерге шомыламыз, короче, иә. Мә, жақсы болды, иә, сендер как раз. Иә, фотоға түсейік, күшті-күшті суреттерге түсеміз. Иә, как раз мына Нуриктер барған жақтарға барамыз. Мынаның төбесіне шығамыз. Мынаның төбесіне шығамыз ғой. Мә, сендер биіктен қорықпайсыңдар ма? Қорықпаймын. Қорықпайсың ба сен? Жасмин қорықпайды негізі ше. Мынандайға барғаннан кейін. Мә, мен де қорқамын негізі ше. Мыналар қазір төбесіне шығады ғой, қараса төбесіне шығып тұр. Қазір видін көрсетеді, қандай болатынын. Уа, мына видті көреміз ғой. Қарасаңдаршы, мынандай күшті видті көреміз. Қорықпайсыңдар ма сендер? Мә, потолок вид қой анау, иә. Өлі. Сумочкаңды алып алдың ба? Молодец, сендер дайындала беріңдер, иә. Міне Жасмин уже чемоданын дайындап қойыпты, осыған заттарын салып дайындай беріңдер, иә. Болды, болды. Ереуа. Аналар сеніп қалды кәдімгідей, менің сөздеріме сеніп қалды ғой. Иә, чемодандарын бәрі дайындап жинап жатыр. Қазір машинамен аэропортқа барамыз деп өтірік айта саламыз, иә. Сосын барып сендерге болып пранк дейміз, бақма? Жолда сеніп барады. Жолда сеніп баратын ба? Бірақ сен машинаға мінгеннен уже біліп қоятын шығар. Өйткені біз аэропортқа машинаны тастамаймыз. В основном үлкен такси жалдап аэропортқа барамыз да. Мә, білмеймін, қашан айтамыз пранк деп? Білмей тұрмын мен де ше. Кетіп баратқанда ұзақ болып жатқан кезде айтады. Ұзақ болып жатқанда айтамыз да. Короче, сөйтеміз, иә. Мә, достар, қызық болып жатыр, иә. Ал біз шықтық, Парижге шықтық па? Уа, Тами уже Парижде жүретініне дайындалып шықты ғой, міне чемодандарымызды алдық. Уа. Иә, короче, Аяу деген дайындалып неше түрлі киімдерін алып шықты. Қазір аэропортқа немен барамыз? Аэропортқа негізі біз таксимен баратын едік, иә? Таксимен емес па? Мен машинаны тастай саламыз. Соқта тастай саламыз да аэропортта. Біз келгенше тұра ма сосын машина? Біз келгенше күтіп па? Онда немен барамыз онда? Таксимен бара саламыз да? Жүр, жүр, Тамикош. Ойбай, Тамикош мынандай самокатымен шықты ғой. Самокатын айдап. Тами, сонымен Парижде жүресің ба? А, Тами? Достар, бұлар әлі білмейді. Кентауға барып жатқанымыз. Парижде өйстіп жүресің ба? Көрінбей ғой? А? Вау. Короче, анау жақта аналар уже дайындалып жатыр. Әлі айтқан жоқпыз. Жүр, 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 Тамикош. Иә, иә, иә. Жүре ғой, жүре ғой. Қыздар, сендерге жаман жаңалық. Жақсы ғой. Парижге бармайтын болдық, Кентауға барамыз. Парижге барамыз деп ойлап қалған ғой, достар, бұлар. Бүкіл киімдерін, мынау 90 мың теңгелік тәпішкесін алып шыққан, ана Эйфелевый башняның алдында суретке түсемін деп. Ой, пранк, достар, сендерге. Ой, достар деп ғой, Жасмин Томиристерге. Анақта бір подписчигіміз привет деп жатыр екен бізге. Жүріңдер, машинаға отырыңдар, зато Кентауға барамыз. Е, Кентауда жақсы ғой. Бірақ бұлар Париж деп ойлап қалды. Мә, пранк өтті, иә? Мә, достар, пранк өте қызық болды негізі. Видео ұнаса, обязательно лайк басып, коммент жазуды ұмытпаймыз. Тіркеліңіздер. Пока. Иә.